дала аңызы, сонау 8-ші ғасырдың саңлақтары мен сыр бойындағы тылсым тағдырлар, залдағы көрермен түбі бір түркі халқының сол бір серпіліс қоғамындағы қадам қайшылықтарына куә болды. Жасынан нөмірге ғашық, данагөй, жырдың жілік майын мүжіген кейіпкер. Қойылымда Қорқыт атаның ажалмен арпалысып, соңынан қыл қобызға арқа сүйеуі де көрініс тапты. Ал жасы 80-нің сеңгіріне шыққан Абыз ақсақалдың рөлін Қырғызстанның еңбек сіңірген қайраткері Әбдіхалық Акыматов сомдады. Көргеткен қаталығымызды өзің кешіре көр. О, жаратқан! Ойланып, басталғанын Құдай өзі қолдасын деп тұрып, бүт күшіңді жинат, шыққанға шейін дайырдық тұрасынды. Өзім 63-тімін, қартайып қалсамдағы бәрі бір маға қиын болды. Характерің башқа да, оның характері ақылман, ойшыл, салмақты, шашылмаған образы. Қорқыт ата қойылымының дайындығын Токто Болат Абдымомонов атындағы Қырғыз ұлттық академиялық театры 2 ай бұрын бастаған. Спектакльге өнер ұжымының 20 әртісі жұмылдырылып отыр. Декорациясының өзіне 2 миллион теңге қаржы жұмсалыпты. Ал еңбекті айлап емес, 2 жыл бойы жазған автор Қайрат Иманәлиев тарихи шығарманы шынайы шығаруда рухани қиындықтар кездескенін жасырған жоқ. Қорқыттың қасиеті бар, мен қорқтым шындығында, бұл өте ұлы рух. Жазып атқанда өте қиналдым, көпке шейін шықпай жүріп алды, бірінші қоятын режиссорымыз ауырып қалды, бірінші ойнай тұрған актерымыз дүниеден өтіп кетті, сонда мен тоқтатайын деп тойладым, бұл өте рух екен, жазбайлы қойсам бұл деп, анан түрік сөй сұран дем, Құдай өзі кешірсін, сіз Қорқытты танытшы үшін еш қылып атпайсыз ба, деп анан Қорқытқа Құран оқып, арбағына тазим қылып тұрып жаздым. Жазып атқанда да Қорқыт атаның астында чоң жауапкершілікті сезіп аттым. Азыр актер қуды айтып атамыз, Қорқыт атамыздың рухын алып шығып атамыз, арбағы разы болсын. Бұл чоң жауапкершілік, анткені түрі арбақ қой. Көріп жатқанымыз, бірақ ұмытып кеттім, театрда отқанымды ұмытып кеттім жаңағыдай. Адам денесін түршіктіретін нәрсе, адамның қамын ойлайтын, болашағын ойлайтын, сондай бір жақсы бір ояу. Енді актер өте жақсы міндетін атқарып жатыр, жақсы әсерлік қойған, жақсы қырғыз тілінде болса да бізге түсінікті болып отыр. Бүгінде 92 жылдық тарихы бар Қырғыз ұлттық академиялық театрында 110 адам жұмыс жасайды, оның 50-і шығармашылық ұжым. Мөлдірбекеева, Эльдар Жүнісханов, Ербол Мақашев, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.